Е, Мафик, не істеп тұрсың бұл жерде? Анау не қайда? Жандос па, қалай аты? Қайдағы өлтірем? Е, пышақты ұста қолынан. Немен пышақ тауып алғансың? Nasıl? Ей, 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 келме, келме, өтірік айтам, өтірік айтам, өтірік айтам. You won't get away. Ассалаумағалейкум, достар. Ой, достар, сіздермен бірге мен, Сантайко, және біз бастаймыз. Достар, қараңыздар, менде осындай футболка бар. Және, достар, көріп тұрғаныңыздай, мен осындай мектепке келдім. Және, достар, осы жаңадан рубрика болатын болады. Достар, видео басталмастан бұрын тез тез лайктарыңызды басып кетіңіздер, комментарий жазып кетіңіздер, каналға тіркеліп кетіңіздер. Тез тез 250 подписчикқа дейін жеткізсек, достар, және де жаңа жылдарыңыз құтты болсын, 2022 жыл құтты болсын. Енді, достар, мен осындай мектепке барамын, 1 қыркүйек болды. Енді, достар, ана жерде осындай күшті мектеп, үлкен екен, екі этажды, бірақ кішкентай, бірақ андай ұзындығы үлкен, ана жерден ана жерге дейін ұп ұзын мектеп. Жарайды, достар, так, ана жерде, достар, бізде екеуі тұр. Так, достар, мына жерде Мафик пен Жандос деген біреулер тұр. Қалайсыңдар? Ай, біз боттармен сөйлеспейміз. Е, мен жай амандастым ғой, қайдағы боттар керек емес. Кет, біз сен сияқты боттармен сөйлеспейміз. Е, құс көрсетемін сендерге, кім бұл жігіт? На, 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 на. Біреуін құлаттым, достар. Екіншісін, Мафикті құлатайын. Так, осылай, осылай, осылай. Так, достар, міне, екеулерін құлатып тастадым. Енді, достар, қараңызшы, міне, бот дейді, жоқ, амандасып келсем. Е, достар, мына жерде уже төбелес басталды, достар, мектепке кірмей тұрып. Уже төбелес басталды. Жарайды, достар, енді бүгін 1 қыркүйектің, сабаққа бармаймыз, жай кітапты алып кетеміз, достар. Так, міне, достар, мен екінші этажда оқимын ғой деймін. Менің сыныбым 315 кабинет па, міне, мынау кабинет, достар. Кабинеттің номері жазылмапты, жарайды. Так, достар, мен кірейін. О, достар, қараңыздар, мына жерде кітаптар көп екен ғой. Қараңыздар, ё, мына кітапты қараңыздар, достар, қандай ұзын, көп. Е, достар, кітапты үйге алып кетеміз. А, не, мұғалім, сәлеметсіз бе? Сәлем, сен жаңадан оқушысың ба? Иә, мен жаңадан оқушымын. Жарайды, мен кітапты алдым, міне. Е, мен кеттім. Иә, Ну, бара бер, бара мұғалім бер. бізде бұл жерде нормально екен, достар. Анау кітаптар, ой, кітаптар деппін ғой, оқушыларға қарағанда. Так, достар, кітап, рюкзагымды ашайын да, қойып қоямын өйстіп. Енді, достар, кеттік. Жеп жеңіл екен рюкзак, кітаптар, бірақ ауыр, ну, кішкене ауырлақ. Сонша андай үлкен борсық ауыр емес. Так. Так, достар, мына жерден біз шығайық енді. Қазір мен шығатын боламын мына жақтан. Так, достар, осылай істей тұрайын. Так, достар, міне, енді шығайын кеттім. Так, мына жерде қойдым, достар, мына жерде қиын екен. А, міне, достар, мен үйге кеттім, қараңыздар, уже түн болып қалыпты. Мектепте көп уақыт өткізіппін ғой. Е, е, Мафик, не істеп тұрсың бұл жерде? Анау не қайда? Жандос па, қалай аты? Жандоста шаруам болмасын, мен сені өлтіремін. Сен Қайдағы өлтірем? ботсың. Е, пышақты ұста қолынан. Немен пышақ тауып алғансың? Nasıl? Ей, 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 келме, келме, өтірік айтам, өтірік айтам, өтірік айтам, ей, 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 ей.